Түсініктерге қарапайымдылық, адами қарым-қатынас жетіспейді. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында осылай деді. Президент әкімдермен өтетін кездесулерде де мұны жиі ескертетінін айтты. Бұл үшін халыққа ашық қызмет көрсетуге қажетті барлық коммуникациялық құралдарды пайдалана білген жөн. Сонымен бірге кері байланыс орнатудың пайдасы зор. Өкінішке қарай халықпен төте байланысқа барлық жерде бірдей емес байланыс орталықтары еліміздегі 17 әкімдіктің тек 4-теуінде. Ал мобильді халықтық бақылау 7 өңірде ғана бар. Мұндай жағдайда атқарушы билік елдің мұң-мұқтажын дер кезінде жауап қата алмайды, деді Тоқаев. Әкімдердің есеп беру форматының ескіргені, баяндамаларының жадағай цифрларға құрылатыны, шын мәнінде халықты жалықтырды және жұртшылықтың сеніміне селкеу түсірді деп ойлаймын. Біздің кейбір шенеуніктерімізге жетпей жататыны қарапайымдылық, адами қарым-қатынастар. Әкім бол халқыңа жақын бол деп халық бекер айтпайды. Оларға осы сөз бойтұмар болуы тиіс.